ауызашар мәселесінде кешіктіруге болмайды. Уақыты келді ма, құрма болсын, су болсын ішіп ашқан дұрыс. Яғни уақыты кіріп бір намазбен айланысып, немесе бір осы жұмысымды бітіре салайын, көріп отқан нәрсеңізді аяқтай салайын, оқып отқан нәрсеңізді оқып бітіре салайын деп кешіктіруге болмайды. Екіншіден бір кішкене өзімді әлде қинай түсейін, ораза ұстайтын уақытым ұзағырақ болсын деп ауыз ашпай қоюға болмайды. Ол сүннетке қайшы макрух амалдан болып есептелінеді. Сосын мына нәрседе абай болуымыз керек. Кейде Астана немесе Алматының кестесі деп шығады. Бірақ ол облыс болған кезде айырмашылық болады. Мысалға Алматы дейміз, Алматыдан 100 километр жерде Алматы облысы. Екеуінде айырмашылық болады. Кәдімгідей 10 минуттай айырмашылық болады. Сол кезде сол шалғайда болған ағайындарымыз осы нәрсеге сақ болып қарау керек. Яғни күннің дәл өзіне қарап ауыздарын ашқаны абзал. Сондай жағдайда бұлт боп жатқатын болса, кішкене кешіктіріп ашу керек. Тағы жаңағы жоғары жақтағы сәресі мәселесін айтылып кететін нәрсе, мысалы тұрдыңыз, әлі сәресі уақыты бар, бірақ тамақ жеуге жаңағы шай даярлауға уақыт жоқ, бірақ аз ғана уақытта су мен болса да не істеу керек? Бекітіңдер дейді. Су болса да ішіп үлгеру керек, өйткені берекесі бар. Бірақ та бұл деген сөзді кейбір кісілер қателеседі де, кейбір үлкен кісілер, оразаны енді ұстап жүрген кісілер, әйтеуір бір нәрсе ішу керек екен ғой деп, ұйықтап қалады, ұйқыларынан тұрса сәресі уақыт өтіп кеткен, сонда да бір жұтым су ішеді. Әлі күн шықпапты ғой деп өздері айтады. Бұл оразаны бұзады. Кім бұлай істесе, сол күн қазасын өтеп береді. Неге? Өйткені ол белгіленген мерзімнен кеш ішіп жатыр. Бұндай жағдайда ораза бұзылады.